құрметті қазақстандықтар, құрметті парламент депутаттары мен үкімет мүшелері, ханымдар мен мырзалар. Біздің кездесуіміз елбасының ендігі жылға халыққа жолдауына арналады. Санаулы күндерден кейін біз азаттық туын желбіреткен тәуелсіз мемлекет атанғанымызға 25 жылдығына аяқ басатын боламыз. Бұл тәуелсіздікті нығайту жолындағы өлшеусіз еңбегіміздің ширек ғасырлық белесін қорытындылайтын мерейлі сәт. Тәуелсіздікті баянды ету, оған қол жеткізуде қиын екенін осылардың ішінде біз көріп білдік. Мемлекетіміздің тұғырын ызғымастай нығайту үшін бізге әлі талай өткелі күрделі өкпе-көкке боралаң жолдардан өтуге тура келеді. Заманның беталысын өздеріңіз көріп отырсыздар. Аса күрделі қиын кезеңге аяқ бастық.